Қазір онлайн сауда жасап, сан соғып қалатындарды жиі көріп жүрміз. Алданғандардың саны өткен жылмен салыстырғанда 34%-ға өскен. Яғни 246 жанның ақшасы далаға кетті. Тұтынушылардың құқығын қорғау үшін уәкілетті орган бұл сауда түріне ерекше көңіл бөлуде. Мәселенің шешімін тауып, алдын алу үшін түрлі құралдарды іске қосылып жатыр. Департамент мамандары телефондағы қосымша арқылы 72 тұтынушыға 2 770 000 теңгеден астам қаражатты қайтаруға көмек көрсетіпті. Бейінді департамент басшысының орынбасары Ләзім Яшева осы орайда жиі кездесетін жағдайлар мысал келтіріп өтті. Которая, увидев рекламу в социальной сети. Бір азамат Instagram желісінен Apple AirPods 3 құлаққаптарын көріп, тапсырыс берген. Тіпті сатушыға 64 000 теңге көлемінде алдын ала төлем жасапты. Бірақ тауар қолына тимеген. Тапсырыс берген кезде Instagram парақшасында 17 000-нан астам жазылушы болған. Бейне нұсқаулығында сатушының мекен жайы көрсетілген. Алайда аталған нысанға барған кезде ол жердің сұлулық салоны екені белгілі болды. Бұл өтініш қазір құқық қорғау органдарында қаралуда. Сауда қызметін реттеу мен тұтынушылардың құқықтарын қорғау мәселесі күн тәртібінен түскен емес. Әсіресе теріскейде өтініш білдірушілердің саны артпаса кеммей тұр. Өткен жылы 491 адам наразыланса, биыл бұл сан 8,4%-ға артқан. Мәселені бір жақты ету үшін мәжілісте тұтынушылардың құқықтарын қорғау туралы заң жобасы қаралуда. Заң жобасы бизнес жауапкершілігін арттыруға және тұтынушылардың құқықтарын тиімді қорғауға, сондай-ақ тұтынушылардың құқықтарын қорғау мәселелеріне үкіметтік емес институттарын ролін күшейтуге бағытталған. Заң жобасы әзірлеу қажеттілігі мемлекет басшысының барлығына тең мүмкіндіктер мен әділеттілікті қамтамасыз ету жөнінде тапсырмаларының, сондай-ақ тұтынушылардың құқықтарын мен заңды мүдделерін бұзылуына шағымдардың көбеуіне байланысты туындап отыр. Айта кетейік, аталған саладағы уәкілетті орган сапалы өнім жобасының тұжырымдама жобасын және осы жобаны іске асыру бойынша жол картасын әзірледі. Жобаның негізгі міндеті халықты нарықтағы қауіпті әрі сапасыз өнімдерден қорғау. Ақжүніс Мұхатай, НТРК.